Моңғолдар бұл дүниені ғана емес, о дүниені де жаулап алуды жоспарлаған. Моңғолдар кемемен Жапонияға шабуыл жасаған кезде таңғаларлық оқиға орын алды. Қатты дауылдан аман қалған моңғолдардың шағын тобы Жапонияның жағалауына жетіп, сонда қонды. Одан кейінгі оқиға атақты самурайларды таңғалдырды. Жапон жауынгерлері ежелгі дәстүрге сай соғыс алдында ритуалды амандасу жасап жатқанда, моңғолдар оларды салқынқанды түрде садақпен ата бастады. Бірақ бұл сәттілік ұзаққа созылмады. Жапон самурайларының сан жағынан басым күші моңғолдарды жеңіп, аман қалғандарын тұтқынға алды. Жапон қолбасшысы тұтқындалған моңғолдардың өлім алдында қаншалықты сабырлы екенін көріп таңырқады. Моңғолдардың жауабы оны терең ойға салды. Біз жауынгерлерміз, біздің тағдырымыз хан үшін өлу. Біз оған жақын әлемді жаулап алдық, ал өлген соң о дүниені де жаулап аламыз. Бұл оқиға жапондарды соншалықты әсерлендірді. Олар теңіз құдайларына моңғолдардан қорғаған үшін алғыс айтып, жағалауға ескерткіш тас орнатты. Бұл тас әлі күнге дейін сол жерде қайтпас, ер жүрек жауынгерлер империясын еске салып тұр.